Армысыздар, құрмет көрермендер, бизнес арна эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары. Сіздермен бірге мен Ернар Тайжан бастайық. Forbes-тың жыл сайынғы дәстүрлі рейтингісінде өзгеріс. Әлемнің ең бай адамдары тізімінің екінші орнына. Oracle компаниясының негізін қалаушы әрі директорлар кеңесінің төрағасы Ларри Эллисон ойысты. Ол бұл орында Amazon-ның басшысы Джефф Безосты алмастырды. Көштің басы әдеттегіде Tesla мен SpaceX иесі Илон Маск еншісінде. Жаңартылған мәліметтерге сәйкес Ларри Эллисонның байлығы 206,5 миллиард доллармен бағаланады. Тек бір тәулікте оның дәулеті 8,8 миллиард долларға артқан. Илон Маск болса, бір тәулікте 2 миллиард доллар жоғалтты. Оның қалтасы 250,8 миллиард долларға дейін жоғарған. Джефф Безос 202,9 миллиард доллар көрсеткішімен рейтингтің 3-ші сатысына түсті. Алғашқы бестікті Meta Platforms иелері Марк Цукерберг және Луи Витон басшысы Бернард Арно қорытындылайды. Олардың байлығы сәйкесінше 184,6 миллиард пен 170,7 миллиард долларды құрайды. Альфабетке тиесілі Wink дрон құрастыратын компаниясы мен Ұлыбританияның ұлттық денсаулық сақтау қызметі бірлескен пилоттық бағдарламаны іске қосты. Оның аясында дрондар жақын арада Лондондағы екі аурухана арасында қан үлгілерін жедел жеткізу үшін пайдаланылады. Бағдарлама жетекшілерінің сөзінше көліктермен қан тасымалдау ісі 30 минуттан артық уақыт алады. Дронмен бұл қызмет 2 минутта жүзеге асады. 6 айлық пилоттық бағдарлама шеңберінде дрондар қан айналымының бұзылуына байланысты асқыну қаупі жоғары науқастарға шұғыл қажет қан үлгілерін жеткізеді. Қазіргі уақытта жобаға Лондондағы Гай және Сент Томас ауруханалары қатысады. Тиісті әуе кеңістігін бақылауды азаматтық авиация басқармасы қамтамасыз етеді. Бұл жоба Лондон ауруханалары арасындағы дрондармен жеткізудің басқа түрлерінің бастауы болуы мүмкін. Атап айтқанда, тромбоциттерді жеткізу бойынша осындай тестілеу жоспарланған. ChatGPT, Claude, Gemini және Perplexity сияқты жасанды интеллект сервистерінің жұмысында ақау байқалды. Қолданушылар бұл сервистердің қол жетімсіз болғанына жаппай шағымданды. Сарапшылар ChatGPT-дің бір тәулікте екінші рет істен шығуының себебі ауқымды кибершабуыл болуы мүмкін деп болжайды. Бұл жүйенің осы алтысы екенін көрсетті. Өткен жылдың қараша айында қызмет шамамен 90 минут жұмыс істемей тұр, себебі DDoS шабуылы болды. Өткен айда ChatGPT-дің іздеу функцияларының істен шығуы Microsoft мәселелеріне байланысты орын алды. Сарапшылар бүгінгі ауқымды істен шығулар жасанды интеллект сервисінің күрт танымалдылыққа ие болуына байланысты деп санайды. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі әзір осындай болды. Келесі эфирде кездескенше.